93 жолаушысы мен 5 экипаж мүшесі бар ұшақ Алматыдан Нұрсұлтанға бет алған еді. Алайда ұшқан бетте 4 минуттан соң БКР әуе компаниясының Фокер 100 ұшағы көп замай Талғар ауданындағы елді мекенге құлады. Ұшақ көтерілу кезінде биіктікті жоғалтып бетон қоршауға соқтығысқан деген мәлімет таратады индустрия министрлігі. Дереу құтқару шараларының арқасында өрттің алдын алды. Қайғылы оқиға Алматы түбінде болды. Жұманың таңында бүкіл қазақстандықтар үшін орны толмас қайғы болды. Кейбір дерек көздерінде 15 адам қаза болды деген мәлімет жүрсе, Ішкі істер министрлігі 12 адамның апаттан құрбан болғанын хабарлап отыр. Ұшақта 3 сәби болған. 66 адам ауруханаға жеткізіліп, 50 адам әртүрлі жарақаттармен жатқызылды. 17 адамның жағдайы нашар деген хабар түсті. Әлеуметтік желіде апаттан зардап шеккендердің жіберіп жатқан бейне жазбалары тез тарады. Ал аман қалғандар ұшқан бетте ұшақ шайқалып барып оң жақ қанаты сынды. Біреу ұшақты тартып қалғандай әсер алдық деп жазып жатыр. Ұшақ ортасынан опырылғандықтан сол қатарда отырғандар көп зардап шеккен. На данный момент у нас зарегистрировалось 15 человек. Қазір қайтыс болғандар тізімі бойынша 15 адам деп тұр. Мұнда апатта құрбан болғандар мен зардап шеккендердің туыстарына психологиялық көмек көрсетілуде. Медициналық көмек көрсетіліп жатыр. Себебі туғандары қатты шошынып қалған. Здравоохранение города Нур-Султан готово оказать помощь. Нур-Султан қаласының денсаулық сақтау басқармасы зардап шеккендердің туыстарына психологиялық медициналық көмек көрсетуге дайын. Әуежай қасында жедел медициналық көмекпен келген 5 бригада тұр. Туғандары қатты стресс алған. Айымкүлдің құрбысы осы рейспен елордаға ұшып келу керектін. Суд хабарды естігенде құрбысы үшін қатты шошып қалғанын айтады ол. Құдай сақтап досы аман қалған. Енді шыдамдық, сабырлық тілеймін. Держитесь, пожалуйста. Үкімет басшысы Асқар Маминнің жетекшілігімен комиссия құрылды, апат себебін тергеу бастап кетті. Найти причину. Основная наша цель. Апаттың себеп салдарын табуымыз керек. Комиссияның негізгі мақсаты сол. Ұшақ апатының себебі табылған соң тиісті ұсынымдар беріледі. Үш себепті қарастыруға болады. Адами фактор, техникалық ақау, ауа райының қолайсыздығы. Апаттан зардап шеккендер қатарында Украинаның 2 азаматы, қырғызстандық және қытайлық азамат бар. Айта кету керек, ұшақ апатында Информбюро ақпарат агенттігінің журналисі Дана Круглова қаза тапты. Журналист жаңа жылды елордада ата-анасымен бірге қарсы алу үшін таңғы рейске отырған екен. Әуе кемесінің командирі Марат Мұратбаев та оқиға орнында қаза болды. Қайғылы оқиғаға байланысты Ресей президенті Владимир Путин Қазақстан басшысына көңіл айту жеделхатын жолдады. Осы трагедиядан соң БКР әуе компаниясының жұмысы уақытша тоқтатылды. Әуежайларда компанияның жолаушылары билеттерін қайтарып алып жатыр. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев ұшақ апатында мерт болғандардың жақындарына көңіл айтып, кінәлі адамдар қатаң жазаланатынын жеткізді. Сондай-ақ президент 28 желтоқсанды жалпыұлттық аза тұту күні деп жариялады. Құрметті әріптестер, өздеріңізге мәлім, бүгін таңертең Алматы қаласының маңында ұшақ апаты болды. Соның салдарынан қазіргі мағлұмат бойынша 12 адам қаза тапты, біраз зардап шекті. Бұл өте ауыр жағдай. Қазақстан халқының және өзімнің атымнан зардап шеккендерге және қаза тапқандардың отбасыларына көңіл айтамын. Қаза тапқандардың отбасыларына және зардап шеккен адамдарға қаржы көмек көрсетіледі. Бұл мәселемен үкімет айналысады. Ал енді қайтыс болғандардың орнымыздан тұрып бір минутке еске алайық. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.